келешекте мен шаным татар хатын кызлары арасында да быйылгы 21-ші ғасырда яшаушы хатын кызлар арасында да 19-ші ғасырда яшаган алар мен өз милләте үчен тырышкан мектепләр, гимназиялар, хастаханәләр ачканнар мен безнең дә ханымнар шундый дәрәҗәгә җитәрләр дип уйлыйм. Әлбәттә бу эшнең әле башлыгына біздің әлі арабызда ондай меценатлық юнәлішін тіге өзінің кісесіңіне қорамаған, әмәді әлекен өзінің милләті үшін қайғырған, өзінің язмышы үшін қайғырған ханымнар әлі юқ дәрежедесінде дейелім. Әйтек бүгінгі күнде әбет керісінше, кімніңдір кісесі қолын, оның башы юқ. Әйтек ақылы, міне милли аңы түбен. Әкімніңдір милли аңы юғары, оның ақшасы юқ. Міне шуны мен итер ішім, ең бірінші мен шондай, мен шул форумнар нендер жерлік болар деп ойлаймын мен. То, как татарская женщина будет через себя, через результаты своего труда представлять национальную культуру не только на территории своей родины исторической, но и за ее пределами, согласитесь, вот по этому будут судить о том, вообще об уровне татарского общества в мире. Представляете, насколько это ответственно? То есть вот как себя позиционирует татарская женщина?